Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін бізде өте жұмсақ әрі дәмді болып шығатын ет қосылған пирог дайындаймыз. Каналға тіркелмеген болсаңыз, подписаться етуді ұмытпаңыз. Ең әуелі шай қасық ашытқымызға 300 грамм жылы сүт қойып, бір шай қасық яғни қант салып, барлығын жақсылап араластырамыз. Сүтіміз міндетті түрде жылы болу керек, қатты ыстық болмауы қажет. Енді біз оған 1,5 шай қасық тұз салатын боламыз. Ары қарай 1 дана жұмыртқа, екінші дана жұмыртқаның ақ уызын қосамыз, ал сары уызын кейінгі пирогтың бетіне жағуға алып қоямыз. Міндетті түрде үй жағдайында жасап көріңіздер. Жасауы өте оңай әрі өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде ұнайды сіздерге. Жақсылап жұмыртқаны араластырып аламыз. Содан кейін біздер електен ұнымызды өткізіп қосамыз. 450-500 граммдай ұн қажет, және де менде бұл жерде 40 грамм еріп тұрған сары майды қойып, жақсылап қамырымызды араластырамыз. Қамырымызды араластырып алғаннан кейін кішкене ғана сұйық май қойып, бетін жауып, жылы жерге 30-40 минуттай демалдырып қоямыз. Енді біздер салмасын салат дайындаймыз. Менде бұл жерде туралған ет және де 2 дана картошка, тұз, дәміне қарай қара бұрыш және де кішілеу 1 дана пиязды уақтап турап өткізіп қосамыз. Салмасын араластырып, жақсылап қойып қоямыз. Ары қарай енді қамырмен жұмысымызды жалғастырамыз. Қамырымыздың бір бөлігін кішілеу қылып бөліп аламыз. Бұл яғни пирогымыздың беткі бөлігі болады. Қамырымызды жақсылап жұмыс көтерілгеннен кейін осылай жайып, противнімізге салып, үстіне салмасын саламыз. Салмасын барлығын жайып шығамыз. Қамырдың беткі бөлігінде жайып, беткі жағынан орналастырып, яғни жан-жағын түйіп шығатын боламыз. Пешімізді осы кезде қыздырып қоямыз. Жұмыртқаның сарысын жағып, қалауыңызға қарай кунжут немесе мак сеуіп, бетіне сеппеуге де болады, өзіңіздің қалауыңыз бойынша әсемдеуге болады. Және де пышақпен осылай тіліп жіберсеңіз болады. Енді біздер пирогымызды 35-40 минутқа пісіріп алатын боламыз. Каналға тіркеліп ұмытпаңыздар, келесі видеомды жіберіп алмас үшін. Мінекей пирогымыз дайын, астарыңыз дәмді болсын.